Өңірлік сайлау комиссиялары ұсынған мәліметке сай, сенат сайлауына Алматыдан 4, Жамбыл, Павлодар, Алматы, Жетісу, Солтүстік Қазақстан, Түркістан облыстарынан 2 кандидат қатысады. Басқа өңірлерден және Астана мен Шымкенттен 3 кандидат тіркелген. Бұл туралы бүгін өткен орталық сайлау комиссиясының кезекті отырысында белгілі болды. Отырыста бейне байланыс арқылы барлық өңірлердегі аумақтық сайлау комиссиясының төрағалары мен мүшелері дайындық жұмыстары жайлы мәліметті. Айта кетейік, дауыс беру 14 қаңтар күні өтеді. Нәтижелерді орталық сайлау комиссиясы 20 қаңтарға дейін жариялайды. Сайлау туралы конституциялық заңының 27-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес, сайлау алдындағы үгітті жүргізу сайлау болатын күннің алдындағы күні, яғни 13-ші қаңтарда жергілікті уақыт бойынша 00 сағатта аяқталады. Сонымен ертең тыныштық күні.